Президент халыққа жолдауында ұлттық экономикалық стратегиялық қуатын арттыру үшін тез арада қайта өңдеу ісінің жаңа салаларын дамытуға жетігін атап өтті. Бұл қара және түсті металлургия, мұнай химиясы, көлік құрастыру және машина жасау, құрылыс материалдары мен азық-түлік өндіру және басқа да салаларға қатысты. Осы орайда өңірімізде бір қатар нысандар іске қосылса, индустрия саласына айтарлықтай серпіліс әкелмек. Оның ішінде үш жобамыз. Шыны зауыты, картеленген сода зауыты және цемент зауыттары осы республикалық индустрияландыру картасына енгізілген жобалар болып табылады. Мемлекет басшысының жолдауында атап өткендей, біз өңдеу өнеркәсібін дамыту үшін осы инвестициялық жобаларды индустрияландыру картасына шоғылдандырумен айналысып отырмыз. Биылғы жылы жаңағы атап өткен 26 жобамен жұмыс жасап жатырмын дедім ғой. Соның ішінде биылғы жылдың ішінде жаңадан енгізілгені 9 инвестициялық жоба. Ол әрбір жаңа аудандарды қамтиды, құны 60 миллиард теңгені құрайтын жобалар. Биылғы жылдың соңына дейін енді индустрияландыру бағдарламасы аясында мына Арал ауданында өнімі экспортқа бағытталған қуаты 4000 тонналық Қазақстан аквакультура ЛТД жауапкерлігі шектеулі серіктестігінің балық өңдеу зауытын іске қосуды жоспарлап отырмыз. Қазір енді құрылыс жұмыстары толықтай аяқталып, құрал-жабдықтар орнатылуда. Жыл соңына дейін осы жоба іске қосылатын болады. Жалпы жыл басынан бері облыстың өңдеу өнеркәсібінде 92 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Былтырға қарағанда біршама өсім бар. Енді жыл соңына дейін құны 100 миллиард теңгені құрайтын 4 жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Тамақ өнеркәсібі саласында 2 нысанның құрылысы басталды. Оның біреуі мынау Арал ауданындағы инновациялық сипаттағы Қазақкемил серіктестігінің жаңа қуаты 130 тоннаға дейін түйе сүтінен құрғақ ұнтақ өндіретін зауыт болып табылады. Құны 1,5 миллиард теңге инвестицияны құрайды. Бұл жобаны жүзеге асыру үшін біздің өңіріміз әсіресе Арал ауданы бекерден-бекер таңдалған жоқ. Себебі республика бойынша Маңғыстау облысынан кейін біздің облыс 2-ші орында осы түйе саны бойынша иеленеді. Қазіргі таңда енді облыста 45 мыңның үстінде түйе болатын болса, соның 60% Арал ауданында, ал 21% осы Қазалы ауданында. Сондықтан осы өндірісті шикізатпен қамтамасыз етуменен осы екі аудан айналысатын болады. Бұл жобаның енді құрылысы басталды. Көктем айында қазір енді құрылыстары жүріп жатыр. Бұл жоба келер жылы іске қосылатын болады. Екінші жоба тұз өндіретін 3-ші испан цехы. Бұған дейін іске қосылған испандық қос цехтың арқасында Арал тұзының экспорттық үлесі 75% құраған. Құрылыс индустриясы саласында осы бағдарламаның аясында іске қосылған жобаның бірі тампонажды цемент зауыты. Шел ауданында орналасқан бұл зауыт былтырғы жылы 380 мың тоннадай цемент өндіріп, оның бір бөлігін экспортқа да жіберген болатын. Биылғы жыл енді пандемия өзінің әсерінде тигізді. Дегенмен осы тамыз айынан бастап жаңағы негізгі шикізат көзі клинкерді өндіре бастап, қыркүйектен бастап цементті өндіруге кірісті. Металлургия саласында бізде енді бірнеше жоба осы индустрияландыру бағдарламасы аясында іске асырылуда. Ол облыстың ірі жобалары, Шалқия кенішін игеру жобасы және мынау Баласауысқандық Ванади кенішін игеру жобалары. Мамандардың айтуынша, биыл өнеркәсіп саласында индустрияландыру картасынан тыс құны 2,7 миллиард теңгені құрайтын 11 жоба іске қосылмақ. Сонда 231 жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Мадина Жұмаділаева, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.